Испанияның Пальма аралында бір айдан бері атқылап жатқан жанартаудың қашан тоқтайтыны әлі белгісіз. Жексен бүгіні мұнда сейсмикалық дүмпулер болған. Олардың ең күштісінің қуаты 4,3 балға жетті. Рейтердің мәліметінше жанартаудан төгілген лава 800 гектарға жуық аумақты күлге айналдырып жолында кездескен. 2000-дай ғимаратты қиратты. Және де аралдың 7000-дай тұрғыны қауіпсіз жерге көшірілген. Бұған қоса Пальма әуежайында 38 ішкі және сыртқы ұшақ рейсі кейінге қалдырылды. Дегенмен авиациялық терминал жұмысын тоқтатқан жоқ.